қасым жомарт тоқаев ұжымдық қауіпсіздік жүйесін нығайтуға және ұйымның шұғыл әрекет етуіне бағытталған бірқатар ұсыныс айтты президент бүгін ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезектен тыс сессиясына қатысты бейнебайланыс арқылы өткен жиында мемлекеттер басшылары ауғанстандағы жағдай және оның ұйымға мүше мемлекеттердің қауіпсіздігіне тигізер әсері туралы пікір алысты сондай ақ орталық азия аймағындағы сын қатерлердің алдын алуға бағытталған іс қимылдары талқылады қасым жомарт тоқаев өз сөзінде барлық сын қатерді соның ішінде терроризм мен экстремизмнің таралуы қарушарақ пен есірткінің заңсыз саудасының артуы заңсыз көшіғын қон босқындардың жаппай қозғалысы секілді мәселелерді кешенді түрде қарастыру керек атап өтті мемлекет башысы ауғанстанда гуманитарлық және азық түлік дағдарысының алдын алу аса маңызды екеніне де тоқталып өтті атап өтейік ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезекті сессиясы бұйыл 16 алтыншы қыркүйекте душанбе қаласында өтеді